Қай заманда болмасын, адамзат алдында тұратын мақсат міндеттерінің ең бастысы қоғамда өз орнын таба білген саналы, салауатты ұрпақ тәрбиелеу, жасөспірімдерге адамгершілік, рухани тәлім-тәрбие беру, болашағына бағыт-бағдар көрсету бүгінгі қоғамның басты міндеті деуге де болады. Ал оқушының бойына жағымды қасиеттерді сіңіру тек білім берумен ғана шектелмейді, яғни оқушының ішкі жан дүниесін ояту және оң әсер ету нәтижесінде оның жоғарыда аталған адами қасиеттері қалыптасады. Бұл туралы психолог мамандар да айтып келеді. Бала тәрбиесі отбасыдағы шаңырақтан басталады. Бала дүниеге келгеннен бастап, атана отбасылық құндылықтарды сақтай отырып, ісімен сөзін үйлестіріп, балаға бар білгенін үйретіп жатады. Үйдегі бала тәрбиесі отбасыда үлкен рөл атқарады. Қазір екінің бірі ұялы телефонның шырмауында екендігін ескерсек, оның арбауымен балаға дұрыс тәрбие де берілмей жатады. Бұл мәселе бойынша мамандар да дабыл қағып келеді. Телефонға бала неге басы жаңа соған кіріп кетеді? Себебі ата-ананың не дар ребенка ғой, былайша айтқанда, грубо айтқанда, яғни ата-ананың балаға қарайтын уақытсы жоқ. Таңнан кешке дейін жұмыста, кешке жақын келеді, жаңа тамағын береді, бүйтеді сөйтеді, сонымен бәрі жатады. Мама тамақ істеп жатқан уақытта бала телефонда отырады. Неге? Себебі мама кел ойнайық, мама бүйтейік деген кезде менің қолым бос емес, көріп тұрсың ғой, мен шаршап тұрмын, бүйтіп тұрмын, сөйтіп тұрмын. Тамақтарын ішіп болғаннан кейін енді балалар ойнаймыз ба деген кезде, жаңағы маған уақыт бөле ма деген кезде ата-аналар ұйқылары келеді, сонымен бәрі жатады. Таңертең қайтадан сол күн қайтадан қайталанады. Балаға дұрыс тәрбие беру оның іс-әрекетіне шектеу қою дегенді білдірмейді. Оқушылар рухани адамгершілік қасиеттерді мінез-құн өз әрекетінде, яғни қоғам ортасында тіршілік етуде қалыптастырып, ерікті таңдай білгені дұрыс. Яғни жасөспірімнің тұлға болып қалыптасуына ерік беріп, мүмкіндік беруі қажет. Демек, бала тәрбиесіндегі басты мәселе оның қоғам мүшесі ретіндегі позициясына құлақ асу, құрметтеу. Сондықтан да әрбір оқушы өзін-өзі рухани жетілдіру үшін білім алу уға өзін тәрбиелеуге ұмтылуы маңызды. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.